Азан Кейзет, Ислам порталы ұсынады. Бұл оқиға әлемнің бір бұрышында, мұсылман емес мемлекетте болған. Жазғы демалыс аяқталып, оқу жылы басталды. Мектептің қоңырауы шырылдап, оқушылар сыныпқа қарай еңкелеп жүгірді. Оқушылар кірген бетте әр қайсы өздерінің орындарына жайғаса кетті. Жазғы демалыстан кейін бір-бірін сағынып қалған оқушылар отырған бетте жағдай сұрасып, шулай жөнелді. Мұсылмандардың пайғамбарын бейнелейміз деп, күллі әлемде даудамай туғызған оқиға мұғалімнің де жүйкесін тоздырған еді. Қабағын түйіп ашуланып тұрған мұғалім оқушыларға жалт бұрылып: «Тыныш! Тыныштаңдар! Кеше алаңда болған оқиғаны барлықтарың естіген шығарсыңдар. Және сол алаңда кейбіреулерінің ата-аналарың да болған шығар. Сондықтан сендерге бүгін ерекше тапсырма. Қолдарыңа ақ қағаз бен қаламды алып, мұсылмандардың пайғамбары Мұхаммедтің суретін салыңдар. Және жай ғана салып қоймай, баспадан жаңа шыққан журналдың бетіндегі ерекше сурет қылып салыңдар. Кірсіңдер». Барлық оқушылар қолдарына қалам саптарын алып, алдарындағы ақ қағазға шимайлап кірісе кетті. Тек бір оқушы ғана түсінбеген сыңай танытып, қолын қайта-қайта көтерді. «Ағай, бір сұрақ қойсам бола ма?» «Жоқ, ешқандай сұрақ болмайды. Тапсырманы орындаңдар. Орындағыларың келмей ме? Мектептен шығыңдар да кетіңдер. Тиісті бағаларыңды қойып берем». Амалсыз оқушы қолына ақ қағазын алып, бір нәрсені шимайлай жаза бастады. Абыр-сабыр болып, бір-бірлеріне қарап, біреуі жымиып, біреуі ойланып, берілген тапсырманы орындауға кірісті. Сабақтың уақыты аяқталып, қоңырау үні естілді. Балалар орындаған тапсырмаларын парта үстіне қойып далаға шығып кете берді. Тек соңында ғана әлгі оқушы ақ қағазға шимайлап жазған тапсырмасын барлық қағаздардың астына қойды да қасына бір кітапшаны қойып, терең күрсініп шығып кетті. Мұғалім сурет салынған барлық қағазды алып тексеруге кірісті. Әр парақты алған сайын көзінде күлкі, кейде жымиып, біреуінде ойланып қарап, ең соңында әлгі баланың тапсырмасына да келді. Бұл жолы мұғалімнің көзі кезекті суретке емес, керісінше ақ қағазға жазған жазуға түсті. Мұғалім сенің бейнеңді салуды тапсырды. Мен сені ешқашан көрген емеспін. Қалай салам? Ал мұғалім болса, қалай да бұл тапсырманы орындауды талап етті. Мен көзімді жұмып, өзім туралы ойлай бастадым. Сол сәтте менің көз алдыма сенің өмір баяныңды оқып, жылап отырған анамның бейнесі келді. Әкемнің түнде тұрып намаз оқығаны. Қазір ғана әпкемді көшеде біреулер ренжітіп жатқанына қарамастан, оның оларға күлімсіреп қарағанын көрдім. Менің кінәлі болғаныма қарамастан, жақын досымның менен кешірім сұрағанын көрдім. Мен осы жандардың барлығының бейнесін салғым келеді.
себебі олардан сенің көркем мінезіңнің үлгісін көрдім. Анам айтты, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біз үшін таудың өзі көтер алмаған қиыншылықты көтерді. Түнімен ұйықтамай намаз оқып, Алладан біздің ұйқымыздың тыныш болуын сұрады. Күнімен аш жүріп, біздің тоқ болуымызды тіледі. Жаманшылықпен жан аямай күресті. Мен бұл ерлікті қалай салам? Мен сенің кішкентай күніңде әкең мен анаңның қайтыс болғанын естідім. Я Алланың елшісі, сонда сен қалай өмір сүрдің? Оларды сағындың ба? Сағынған кезде қалай шыдадың? Мені біреу ренжітсе, мен оны әкеме айтам деп қорқытам. Ал сен тіпті әкеңді де көрмепсің. Мен қандай тамақ жегің келсе, анам маған соны пісіріп береді. Ал сенің жақсы көретін тамағың болды ма? Болса да, сен оны жегін келіп тұрғанын ешкімге айталған жоқ шығарсың, я Расулалла. Я Расулалла. Мен бұл сезімдерді қалай салам? Білмейм, бүгінгі таңда бәрі күлді нәрсені көріп, барлығын бақылағысы келеді. Біздің сыныпта әкесін жақсы көрмейтін бір бала бар. Ол күнде әкем бүгін ішпесе екен деп отырады. Өйткені оның әкесі арақ ішкен күні анасын қатты ұрып жылатады екен. Ал мен әкем мен анамның ешқашан ренжіскенін көрген емеспін. Өйткені олар пайғамбарымыз мейірімді болуды үйреткен дейді. Сол үшін сені мен қатты жақсы көрем. Мен бұл махаббатты қалай салам? Қалай салам? Мен сенің көздеріңді нұрға толған, жүзің күн сияқты жарқырап, құшағың аспан сияқты кең болды деп ойлаймын. Сен сүйтіп бүкіл әлемді мейірім құшағыңа алдың да, оларға тек жақсы сөздер айттың. Балалар жетім болмасын дедің, ата-анасына қамқор болсын дедің. Алланың бұйрықтарын орындап, шынайы мұсылман болып өмір сүруге шақырдың. Осындай көркем мінезді, мінсіз күлкіні қалай сала аламын, я Расулалла. Я Расулалла. Мұғалім сурет салмауының себебін түсіндіруге рұқсат бермеді. Мен оған ренжімейм. Мүмкін ол өзі ешқашан көрмеген адамды сүйудің не екенін білмейтін болар. Ал мен сені ешқашан көрмесем де қатты жақсы көрем. Қатты жақсы көрем. Мен суретті жақсы саламын деп айта алмаймын. Бірақ жазу жазғанды ұнатам. Және саған хат жазғым келеді. О, Алланың елшісі, егер де сен қайтып орала алғаныңда ғой, біздің арамызда бірнеше сағат, жарайды, бірнеше минут, ең болмаса бірнеше секунд бола алғаныңда ғой. Мұғалім барлығын түсінер еді. Біз сені қатты сағындық, тәлімгер пайғамбар. Тәлімгер пайғамбар. Thank you.
бар екенсің. Тәлімгер пайғамбар екенсің. Кешірші. Кешірші мені. Мен саған шынайы сендім. Кешірші. Кешірші.